Армысыздар, құрметті көрермен, баршаңыз менде ойлан тайын бағдарламасында қауышқанымызға шын жүректен қуаныштымыз. Жалпы мына бүгінгі біздің ойынымыз мүлдем өзгеше өтеді. Өйткені бүгінгі біздің қонақтарымыз өзгеше. Ал олардың кім екенін алдағы уақытта біле жатасыздар. Олай болса, құрметті достар, ойланатын уақыт келді. Өйткені эфирде ойлан тайын бағдарламасы және мен Ершат Жаскелеңұлы. Ендеше біз бастаймыз. Қадірменді ағайындар, мінекей бүгінгі біздің ойынымызда өнер жандары мен спорт саңлақтары кәдімгідей сайысқа түспек. Ендеше тамашалаңыздар, біз ойлантайын бағдарламасын бастаймыз. Олай болса, бүгінгі біздің ойлантайын бағдарламасының алғашқы командасымен таныс болыңыздар. Алаш командасы. Тарас Шаумбаев, Мирболат Исмағолов, Алаш командасы. Жігіттер басқа мамандық иесі болғанымен спортқа өте жақын жандар. Сол себепті де бүгінгі ойында Мирболат Исмағолов Мичурин ауылдық мәдениет клубының директоры. Жаста болса да үлкен ұжымды басқарып келеді. Сондықтан бос уақыты мүлдем жоқ. Алайда күніне бір мәрте футбол, бір мәрте Sony PlayStation ойнайды. Қалай үлгереді. Ал Тараз Мырза болса өте байсалды жігіт. Балық аулағанды жаны сүйеді. Алайда жақында ғана өткен концерттік кешіне дайындаламын деп табиғатпен қауышпағанына біраз болды. Әнімен тыңдармандардың жүрегін баураған Тараз келешекте табиғат аясында су жағасында дүркіреген концерт өткізуді армандайды. Ендеше қарсы алыңыздар Тараз Шаумбаев және Мирболат Исмағолов Алаш командасы. Құрметті Алаш командасы, қош келдіңіздер. Жалпы енді алғаш сіздерге қойылатын сұрақ, командаларыңыздың атын не себепті Алаш деп қойдыңыздар? Біздер екеуміз футбол жақсы көреміз. Сондықтан өзіміздің командамыз бар. Шағын футболдан айтын Алаш деген ат. Екеуміз құраған болатынбыз. Бәрекелді, бәрекелді. Жалпы енді мына біздің ойлантайын бағдарламасына жеңіске жету үшін жалпы адам баласының бойындағы екі қасиет керек. Логика және жылдамдық. Сіздің командада кім қайсысына жауап беретін болады? Екеуінде Мирболат жауап берді. Екеуінде Мирболат жауап берді. Сіз көрермен ретінде отырамын дейсіз. Бәрекелді. Жалпы енді қандай ынтамен, қандай ниетпен келдіңіздер бүгінгі ойлантайын бағдарламасына? Енді бүгінгі осы ойлантайын бағдарламасында қарсыласқа сәттілік тілейміз, бірақ жеңіс біздікі деп ойлаймыз. Бәрекелді. Олай болса іске сәт. Рахмет. Ендеше қадірменді көрермендер, өздері өнер адамдары болса да спортқа жақын екен, ал олардың бүгінгі қарсыластары кім екен, соны білейік. Назарларыңызда Ақжайық командасы. Артур Шерғалиев және Дәурен Мұқанов Ақжайық командасы. Бұл мырзалар өңіріміздегі спорт саласының үздіктері. Мысалға Дәурен Мұқанов Батыс Қазақстан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының бұқаралық спортты дамыту бөлімінің басшысы. Өмірлік ұстанымы заман талабына сай болу, бәсекеге қабілетті, ел мен ұлттың мүддесі үшін адал еңбек ету. Ал Артур Шерғалиев болса Орал қаласының дене шынықтыру және спорт бөлімінің бас маманы. Бұнымен қоса Батыс Қазақстан облысының Қазақ күрес федерациясының вице-президенті. Ендеше қарсы алыңыздар Артур Шерғалиев және Дәурен Мұқанов Ақжайық командасы. Ақжайық командасы, қош келдіңіздер біздің ойлантайын бағдарламасына. Жалпы көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы көңіл. Ойдағыдай. Дайынмыз. Бәрекелді. Енді сіздерде талай-талай бәсекеге түскен жандардың бірі сіздер ғой. Енді бүгінгі ойлантайын бағдарламасында сізге де сәттілік тілейміз. Сұрақ. Неге Ақжайық командасы? Ақжайық командасы деп атауымыз деген, біз спорт саласында жұмыс істегесін. Біздің спортшылар, біздің осы өңіріміздің спортшыларының бәрі осы Ақжайықтың деңгейін көтеріп, десіп қорғау жүргесін, Ақжайық команда деп атадық. Бәрекелді, нағыз патриот азаматтар десек болады. Олай болса, сізге де дәл сондай сұрақ. Біздің ойында жеңіске жету үшін логика және жылдамдық керек. Сіздің командада кім қайсысына жауап беретін болады? Енді екеуімізде кім? Екеуіне де жауап беріп отырсам. Бірінші кнопканы басып сол. Сол логикаға жауап береді де, жылдамдыққа жауап береді дейсіз. Иә. Бәрекелді, ендеше сіздерге де шын жүректен сәттілік тілейміз. Рахмет. Олай болса, қадірменді көрермендер, сіздердің назарларыңызда бірінші раунд. Құрметті команда мүшелері, құрметті мырзалар, бірінші раундтың ережесімен таныстыра кетейін. Қазір сіздердің назарларыңызға үш сурет беріледі. Сіздердің мақсаттарыңыз сол үш сурет арқылы ортақ, үш суреттің не айтқысы келіп тұрған ортақ нәрсесін табуларыңыз керек. Ол зат есім, сын есім, етістік, ол кез келген нәрсе болуы мүмкін.
түсінікті деп ойлаймын. Өйткені біздің бірінші раундтың атауы да ортақ сәйкестікті табу деп аталады. Ендеше назарларыңызда бірінші тапсырма тамашалайық. Мінекей, мына үш суреттің ортақ сәйкестігі қандай? Соны анықтайық. Үлкен экраннан да тамашалауларыңызға болады. Мінекей, алдарыңыздағы экран. Ал бірінші болып басқан ақжайық командасы жауап. Бұл енді мен жерде биік үйлер, мен жерде жираф, сосын биік терек барлығы сол ұзын деген. Не басқырып? Ұзын. Биік деген нәрсені білдіреді. Биік деген нәрсені білдіреді дейсіз. Соңғы жауаптарыңыз ба? Не басқырып? Орша айтқанда. Соңғы жауапты. Биік деген. Биіктік. Бәрекелді, қабылдаймыз. Біздің ойлан тайын бағдарламасында бірінші тапсырманы бірден осылай тапқан қонақтар болған емес. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бұл үш суреттің ортақ сәйкестігі биіктік. Бәрекелді, бірінші ұпай сіздердің қанжығаларыңызда. Жалғастырайық, кетті келесі тапсырма. Бұл үш суретте не бейнеленген? Ортақ сәйкестігі қандай? Ойланайық, ойланайық. Алаш командасы. Ал, Алаш командасы жауап бермекші, ендеше. Бұл сұрақ қапты. Жасыл. Ортақ нәрсе мындағы. Енді бірінші суретте үйдің қасында жасыл нелерді көрсетті, ағаш, шапырақ. Төменде салат, үстінде де сол тамақтар жасыл. Жасыл деген түсті білдіреді деп ойлайсыз. Бәрекелді, қабылдаймыз. Дұрыс емес, дұрыс емес, жоқ, дұрыс емес. Бұл жерде жасыл деген түстің ешқандай. Қатысы жоқ, кішкен дұрыста ойланайық, ойланайық, дұрыста ойланайық. Ал, ақжай командасы жауап. Мұнда енді ойыншы, мұнда бәрі. Мұн жерде көп қабатты, мұн жерде салат бірнеше қабаттан жасалған. Мұн жерде сосын көкөністер бірісіне бірін қабат-қабат болып тұр. Сол енді бір қабат деген мағынаны білдіріп тұр деп. Қабат деген мағынаны білдіріп тұр дейсіз. Жалпы, құрметті көрермендер, бүгінгі біздің ойлан тайын бағдарламасына ақжайық командасы кәдімгідей дайындалып келген секілді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бұл үш суреттің ортақ сәйкестігі қабат деген дүниені білдіреді. Бәрекелді достар, Алаш командасы кішкене логикамызды қосайық, жалғастырайық, кеттік. Келесі тапсырма. Ал бұл үш суретте ортақ сәйкестік не? Ал, бірінші болып басқан Алаш командасы. Бұл үш суретте ортақ нәрсе, мына бірінші кішкентай қызда басына таққан қызыл гүл таққан деп бар ғой. Бастарына тағып алған налды дейді. Бас киім дейді. Бас киім дейді. Екіншісінде шарф тағып, үшіншісінде мына қызыл зат тұр ғой, шатыр, зонтик. Соған байланысты ортақ нәрсе соны айтты. Демалыс. Демалыс, үшеуінде де, демалыс емес, үшеуінде де басында тағылған қызыл деп. Мен ау. Үшеуінде де басқа арналған дүниелер деп ойлайсыз. Дүниелер ғой. Соңғы жауап па? Соңғы жауап. Демалысқа арналған заттар ғой жалпы. Ба. Күн өту үшін деген сияқты ғой. Жоқ, маған бір жауап қабылдайсыз. Сол, соңғы бірінші жауабымыз. Қандай? Жаңа басына демалысқа арналған нәрсе. Басына тағылған нәрселер. Басқа арналған киім. Иә, иә. Солай дейсіздер. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс емес. Бұл басқа тағылған киім емес. Ал, ақжай командасы. Бұның бәрі енді мен ойымша мына күннен қорғану. Не, зонтик. Зонтик күннен қорғайды. Мына жерде көзілдірік күннен, күннің сәулесінен қорғайды. Және мына кішкентай қыздың басында. Бас киімі ол да жазды күні бана күннен қорғайтын бас киім. Барлығы күннен қорғалу. Күннен қорғануға арналған заттар дейсіз. Заттар, иә. Алып, сіздермен сценарийімді қарап алған жоқсыздар ма? Дұрыс, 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 құрметті көрермендер. Мен таңғалу үстіндемін. Спортшылардан осындай логикасы қатты дамыған адамдарды бірінші рет көрем, бір қошемет шапалақ ұрып қойған болады бұл жігіттерге. Бәрекелді, дұрыс, дұрыс. Күннен қорғануға арналған заттар. Кеттік, жалғастырамыз. Келесі тапсырма. Так, галочка на лепесток. Ну, деген арсын. Бұл үш суреттің қандай ортақ сәйкестігі бар? Тек біріншінде жол болсын. Қарсыластары бір-біріне қарап қояды.
көздерінен бір-бірлерінің логикаларын оқығылары келіп отыр, алайда оңдай мүмкіндік тумас. А, ойланайық, суреттерге дұрсап қараңыздар кәдімгідей. Не елестетіп тұр көзіңізге, не елестетіп тұр? Бұның ақжай командасы сіздер табу керек сіздер енді. Кішкене сіздерге жақын нәрсе. Ал, Алаш командасы жауап бар ма? Бізде ойлануға берілетін уақыт шектеулі. Сондықтан да уақыт бітпегенше талдап отырып, тетікті басып жауап берулеріңізге болады. Ойланайық. Бұл үш суреттің ортақ сәйкестігі қандай? Талдап отырыңыздар. Сұрақтың жауабы тек қана талдау арқылы шығады. Талдамасаңыздар шықпайды. Ал ойланайық. Бірінші суретте не берілген? Сүйесің ғой дейді. Ау. Бірінші суретте не бейнеленген? Бұл не болды? Пантера. Операторлардың хабарлауы бойынша 10 секунд уақыттарыңыз қалыпты. Содан кейін жауаптарыңызды қабылдай бастайым. 5, 4, 3, 2, 1. Ал, жауаптан қабылдаймыз. Бірінші болып, Алаш командасы ал. Бір ойларыңызды айтыңыздар. Не деп есептейсіздер бұл? Бізде жауап жоқ сол. Демалыс деп. Баяғы сол тарасымызда демалысты армандап жүргенің сезіп отыр кәдімгідей. Жоқ дейді. Қарсылас команда, Ақжай команда жауап бар ма? Так, жауап мында бізде. Енді. Өкінішке орай. Жеті саны деп. Жеті саны деп есептейсіздер. Қабылдайық. Жоқ, дұрыс емес. Бұл, құрметті жігіттер, спорттық киімнің логотиптері. Puma, Nike және де Adidas. Бәрекелді, өкінішке орай, бұл жауапты ешкім таба алмады енді. Ақжай командасы сіздерден үміттеніп едім, өкінішке орай болмады. Дегенмен де кеттік, жалғастырамыз. Келесі тапсырма. Ау. Бұны тап басқан. Ал, бірінші оп басқан. Алаш командасы жауап. Бұл үшеуі барлығы циркта қолданылатын аюда. Батут сияқты болып көрсетілген шығарды ойлап тұр. Велосипедте. Сонда жауап. Цирк. Цирк. Қабылдаймыз. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Алаш командасы. Бұл үш суреттің ортақ сәйкестігі цирк, аю. Шайтан арба, және де бір жағынан батутта, бір жағынан манеж депте бұл үшін суретті алуға болады. Олай болса, құрметті көрермен, мінеке әп-сәтте біздің бірінші раунд өз мәресіне жетті. Ал бұл раундта жеңіске жеткен Ақжайық командасына дуғол қошемет білдірейік. Ендіше, құрметті достар, осындай кереметте көңіл күймен біз жалғастырамыз назарларыңызда екінші раунд. Құрметті команда мүшелері, екінші раундтың атауы теңеу деп аталады. Қазір сіздердің назарларыңызға екі сурет беріледі. Сіздерге сол екі суретті қосып, үшінші жасырылған суретті табуларыңыз керек. Оңай, оңай тапсырмалар, бірден табады деген ойдамыз. Ең басы жауап беру үшін тетікте жылдан басуды ұмытпаңыздар. Кеттік, екінші раундтың бірінші тапсырмасы назарларыңызда. Ал мұна екеуін қосқанда не болады? Так, еппен отырыз. Ал бірінші ол басқан Ақжай командасы жауап? Мұнда енді тоқы отырған әжеміз бөлейміз үшін сурет. Отысы жіптар отырыз. Тоқы отқан әжеміздің суреті деп ойлайсыздар. Қабылдайым? Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс емес. Ал Алаш командасы жауап беру мүмкіндік сіздерде? Сіздің ойларыңыз ша? Бұл екі суретті қосқанда үшінші сурет не? Екеуін қосу керек. Ортасында плюс. Екеуін қосу керек. Алаш командасы жауап берейік.
Алаш командасында жауап болмай атыр. Жауап беру екі командада бірдей мүмкіндік. Кім тетікті бірінші басады, сол жауап береді. Бұл енді сіздердің балалық шақтарыңызда болған нәрсе. Балалық шақтарыңызда, бәлкім тіптен өздеріңізде жасаған боларсыздар бұны. Ал, ойланайық. Ал, бірінші жауап басқан Алаш командасы жауап? Качалка болды. Качалка. Әткеншек. Әткеншек. Соңғы жауаптарыңыз ба? Соңғы жауымыз. Қабылдаймыз. Дұрыс, дұрыс. Әрине, әткеншек. Неге екеуін қосқанда әткеншек шығады. Бәреке жалғастырамыз. Алғашқы ұпай Алаш командасына кеттік. Келесі тапсырма. Дұрысты ойлаймын ішкі. Ал, мына екі суретті қосқанда не шығады? Ал, бірінші болып басқан тағы да Алаш командасы жауап. Ана не, аспанға ұшатын шар. Жатқо? Кісін отырғыз балып, ұшатын. Воздушный шар. Воздушный шар? Воздушный шар, ғанандай. Астында. Әуе шары. Әуе шары. Соңғы жауаптарыңыз ба? Соңғы жауап. Аспан ұшатын. Ең ашын кісі отырады. Қабылдаймыз, қабылдаймыз. Дұрыс, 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 дұрыс. Бұл әуе шары, воздушный шар. Орыс тілінде айтқанда бәрекелді. Мына екінші раундта кәдімгідей Алаш командасы алға ұмтылуда. Жалғастырайық, кеттік. Келесі тапсырма. Осындай жылдамдықпен жүрсеңіз де керемет болады. Бірінші болып басқан Ақжай командасы жауап? Елтаңба. Елтаңба. Неге? Өзіміздің жалауымыз таңба. Соңғы жауаптарыңыз ба? Қабылдаймыз, қабылдаймыз. Дұрыс, дұрыс, достар, дұрыс, бәрекелді. Елтаңба. Бүгінгі біздің ойынға келген мырзалардың логикалары өте мықты екен. Ендеше кеттік, әрмен қарай жалғастырайық. Келесі сурет табала ма? Келесі тапсырма. Мына екеуін қосқанда не болады? Ал, бірінші болып басқан кемпір қоса. Ақжай командасы кемпір қоса. Неге? Енді жаңбыр жауып тұр. Осы күннің көзі шығып тұр. Жаңбырдан кейін күннің көзі шығып. Кемпір қоса пайда болады. Сонда соңғы жауаптарыңыз? Кемпір қоса. Кемпір қоса. Қабылдаймын. Және де айтарым, дұрыс, дұрыс достар, бұл кемпір қосар. Бәрекелді, бәрекелді. Есеп теңесті, есеп 2-2, соңғы тапсырма қалып, сол соңғы тапсырман кім табады, сол команды жеңіске жетеді. Ендеше кеттік, соңғы тапсырма. Бірінші болып басқан Алаш командасы. Шемекі, күнбағыс. Шимик май. Шимик май. Жауап? Шимик май ма, қой? Күнбағыс май ма? Сұйық май. Шимик май. Соңғы жауаптарыңыз ба? Нақты жауап керек. Шемішке май жат. На, екеуін қосқанда не шығады? Не шығады екеуін қосқанда? Күнбағыс майы қой. Күнбағыс майы. Күнбағыс, күнбағыс майы. Қабылдаймыз, қабылдаймыз. Дұрыс, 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 достар. Күнбағыс, күнбағыс шығады. Бәрекелді, құрметті көрермендер. Жалпымына бүгінгі біздің ойлантайын бағдарламасындағы тапсырмаларды табудың жылдамдығы бойынша бұл екі команда рекорд орнатып отыр. Өйткені бүкіл тапсырмаларды шемекіне шағып жатыр. Болса, құрметті көрермендер, жалғастырайық. Жалпы бұл раундта біздің мырзалар қандай жылдамдық көрсетеді, соны тамашалайық. Назарларыңызда үшінші раунд. Құрметті мырзалар, үшінші раундтың атауы мақал мәтел. Яғни қазір сіздерге үш сурет береміз. Сол үш сурет арқылы сіздер мақал мәтелдерді табуларымыз керек болады. Жалпы жасыратыны жоқ, біздің ойынымыздың ең бір қиын раундтарының бірі десек болады. Ендеше кеттік, бірінші мақал мәтел. Сіңдесі ме? Ал, бірінші болып басқан Алаш командасы жауап?
Жыламаған балаға емшек бермейді. Жыламаған балаға емшек жоқ дейді. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес. Бұл жерде мына сұлу қыздың қандай қатысы бар? Еркемен сезімі. Дұрыс емес. Ал, ақжай командасы жауап бар ма? Еркемен сезімі. Талдап отырыңыздар. Байқасаңыздар, бір сурет екі рет қайталанып берілген. Ойланайық. Біз еркен емес сезімі. Ол енді еркен жылап отыр. Еркесін бақан. Екі суретті бірдей қарар. Қандай мақал? Кереметтей мақал мәтел. Еркен құрыстырған, да? Немерелерге көбінесе айтылатын мақал мәтелдердің бірі. Ал, екі командада жауап беру мүмкіндік бірдей. Тетікті басып бірдей жауап берулеріңізге болады. Ойланайық, ойланайық. Қандай мақал мәтел? Неге бір сурет қайталанып берілген? Және де неге бірінші суретте жұлдыздың суреті берілген? Бұл қыздың аты кім? Ерке ғой. Ерке есімі қандай? Сонда мақал мәтел қандай? Еркелік кенші. Екінші суретте не бейнеленген? Жылаватқан бала. Жылаватқан бала бейнеленген. Неге екі рет бейнеленген деп ойлайсыздар? Мақал мәтел өзі шығып тұр. Тек құрастыра қою керек. Жауап, Ақжай командасы, Алаш командасы. Көптен бері мақал мәтел кітабын ашпағандарыңыз көрініп тұр. Ал, тек бұл жерде құрастыру керек. Ойланайық. Жаңағыда айтқанымдай, бұл раунд өте қиын раунд. Жылдамдықтары білдем 20-ға шейін бәсеңдеп қалды. Жаңа 60-пен, 80-мен әрбір тапсырманың қасында зу-зу етіп тауып жатса, мінекей бұл жерде кәдімгідей жол ережелерін сақтап, абайлықпен, сақтықпен жауап беруге жігіттеріміз тырысып жатыр. Ал, жауап, жауап. Өкінешке орай уақытымызды таяп қалды, 10 секунд уақыт қалды ойлануға. Еркеден бастап тұрмын. 5, 4, 3, 2, 1. Ал. Ойларыңыз қандай мақал мәтел келіп тұр, содан қабылдаймын. Ақжай командасы. Бар ма мақал мәтел? Жоқ. Алаш командасы. Мақал бар ма? Ойдан қарастырылған. Өкінішке орай жауап жоқ. Ал бұл мақал мәтел балай аталады. Ерке бала екі рет жылар деген қазақтың мақал мәтелі мінекей. Ерке жылаватқан баланың екі рет көрсетілген суреті, достар. Бәрекелді, өкінішке орай бұл мақал мәтелді опа ешкінге бұйырмады. Дегенмен келесі мақал мәтелді бірден табады деген ойдамыз. Кеттік келесі мақал мәтел. Калькулятор. Калькулятор.